Шымкентте пандемиядан қажыған кәсіпорын қызметкерлері жаппай екпе салдыруды бастады. Олар осы арқылы қалыпты өмірге оралуды көздейді. Аталған шараны алғашқылардың бірі болып, шаһардағы ұн өндіретін серіктестік қолға алды. Кәсіпорында 200-ге жуық адам жұмыс істейді. Пандемия басталғалы онда санитарлық талаптар күшейтілген. Жұмысшылардың барлығы бетперде режимінде жұмыс істеді. Он шығаратын болғандықтан бізде барлық қалаларға және де аудандарға оны таратамыз. Сондықтан бізде халықты және өзімізді сақтандыру үшін осы вакцинацияны салдырып жатырмыз. Жалпы пандемия салдарынан қалада біраз кәсіпорын айтарлықтай зардап шекті. Статистика бойынша ең көп шығын транспорт саласына тиесілі. Былтыр бұл бағыттағы шығын шамамен 20%-ға төмендеген. Сонымен қатар өткен жылы өндіріс саласының да көрсеткіші кеміген. Нақты көлем индексі 1,1%. Көрсеткіштің кері кетуіне енгізілген түрлі шектеулер себеп болған. Нақталатын болсақ бізде металл өндірісі бар 26,8%-ға төмендеген, жеңіл өнеркәсіп 16,3%-ға, сусын жасау саласы 11,7%-ға, 11,7%-ға қысқарған, мұнай өндіру өнімі 8,9%-ға төмендеген.